жабылған топтың қолынан қаза тапқан жасөспірім Шерзат тұратын Талғар қаласының әкімі мен оның орынбасары, сосын Талғар ауданы әкімі аппаратының жетекшісі Қасымбаев деген қызметтерінен босатылды. Қасымбаевтың сол мекендегі ұйымдасқан қылмыстық топпен байланысы бар деген сипаттағы материалдар шыққан, бұл әрине сот шешімімен дәлелденбеген субъективті материалдар. Лауазымынан Алматы облысы прокурорының орынбасары Саян Бәкіров пен Талғар ауданының прокуроры Ескендір Бекманов та босатылды. Сонымен бірге Алматы облысы полиция департаменті бастығының бірінші орынбасары Шалхаров, Талғар ауданы полиция басқармасының бастығы Күнтінов, облыстық полиция департаментінің тағы бірнеше басқарма бастықтары алынды. Президент жарлығымен ішкі істер министрінің орынбасары Айдос Рыспаев та босатылды. Оның жауап беретін участогының бірі ұйымдасқан қылмыспен күрес болған. Шерзаттың өлімі бойынша қозғалған қылмыстық іс барысында 11 күдікті ұсталған. Жалпы Шерзатты өлтіріп кету оқиғасынан кейін ұйымдасқан қылмыстық топтар тақырыбы көп талқылана бастады. Олардың 90-шы жылдардың бір символы болып қалмағаны. Ұры, қары мен қарақшының тәртібін түпкілікті жою мүмкін емес шығар, бірақ құқық қорғау органдары олармен компромиске келмейтін мемлекетте банда серкелері ырсия күліп алшаң басып жүрмейді, ал мүшелері қорқау қасқыр сияқты жабылып тартқылай алмайды. Сонымен бірге өткенде тоқталғандай, Шерзаттың өліміне байланысты тергеудің әділ сот отырыстарының тікелей эфирде трансляциялануын қоғам талап етіп отыр. Прокуратура отырыстардың ашық өтуін сұрап, сотқа өтініш рәсімдейтін айтты. Бұл оқиғаға орай шенеуніктердің қызметтен босатылып жатқаны бар проблеманың көбесін сөге ме? Қайдам дейтін сәт. Айтпақша, 2025 жылдан бастап қазақстандықтар мемлекеттік қызметкерлердің қызметін саралап, онлайн система арқылы баға бере алады. Кімнің рейтингі төмен, соның жалақысы да азаяды деген жаңалық оқыдық. Идея жақсы, бірақ барлық контексті, барлық факторларды ескерсек, жөткірініп қоясың.